Қазақ биімен бағдарламамыздың шымылдығын ашып берген қазына бейтова болатын. Армысыздар қымбатты көрермендер, өздеріңіз асыға көтетін таңжарық ақпарат сазы бағдарламасы тікелей эфирде өз жұмысын бастайды. Алдағы бір жарым сағат бойы сіздермен бірге болады мен Жұлдыз Керей. Алдымен бүгінгі күннің еншісіне қандай атаулы оқиғалар тіркелген екен, соны күндерек айдарынан бірге көріп алайық. Бір 1919 жылы Ауғанстан Республикасы тәуелсіздігін алды. Қазақстан Республикасы мен Ауғанстанның арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас 1992 жылы орнатылды. 1928 жылы актриса Қазақстанның халық әртісі Алтын Ибрагим қызы дүниеге келді. 1928 жылы Үндістандағы ғылым күні бекітілді. Белгілі үнді физигі Венкат Раманның роман әсерін ашуына орай Үндістанда жыл сайын аталып өтілетін мереке. Араб елдеріндегі ұстаздар күні Азия мен Африканың 11 араб мемлекетінде қойланатын мереке. Қымбатты көрермендер, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Өздеріңіз білетіндей, күндегі дәстүрімізден жаңылмай, бүгінгі күнге тиесілі күн сауалын назарларыңызға тастаймыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Біздің бүгінгі күн сауалымыз: қап-қағар дәстүрін білесіз бе? Егер осы дәстүрдің түпкі мағынасын білетін болсаңыздар, әрине бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 401757, қала коды 872. 82. Сондай хабарласуға мүмкіндік болмай жатқан жағдайда, өздеріңіз білесіздер, таңжарық бағдарламасы әлеуметтік желінің барлығына тіркелген WhatsApp, Instagram, Facebook желілері арқылы өздеріңіздің дұрыс жауаптарыңызды қалдыруларыңызға болады. Біз әрине оны осы жерде бөлісіп оқимыз, сондай бағдарлама соңында дұрыс бұрыстығын анықтаймыз. Ал сіздерден қоңырау келіп түскенше кезекті әсем әнге береміз. Ұрпағым деп ғұмыр кешірген ұл қыздарын мәпелеп өсірген айналайын мәңгі ардақты ата-ана деген есімнен бала болып базар думаны зымырайды жомарт жылдары ата-ана риза бол Бұйырмайды жұмақ күл бағы Бала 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 деумен Аламды мен лайын көрген Балапан балым деген Атана Бала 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 деумен Жаратқаннан бақ тілеген Көңілдер жалғар көл Қызғы
Қымбатты көрермендер, осы орайда бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Байланысқа қосып көрейік. Қайырлы таң. Алло, саламатсыздар. Сәлеметсіз бе, рахмет. Мен мына сұраққа жауап көрейін. Жақсы. Бұл түсінігім былай, көктем шыққанда, егін кепкенде, кісілер көршілері келіп, қапқаға деп, сондай дәстүр бар сияқты бұл естіген. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Жыландаулы, Алла Көшкерім, Ғали есімі. Ғали апай, хабарласқаныңыз ғарене, өз алғысымызды білдіреміз. Дұрыс бұрыстығын білу үшін бағдарлама соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Қымбатты көрермендер, бүгінгі күн сауалын тағы бір мәрте естеріңізге сала өтейін. Біздің бүгінгі сауалымыз қап қағар дәстүрін білесіз бе деген сұрақ болатын. Әрине, хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында да көрсетілген. Әлеуметтік желілер арқылы да өздеріңізге өздеріңіз дұрыс деген жауаптарыңызды қалдыруларыңызға болады. Иә, қымбатты көрермендер, қазіргі кезде жалпы шет тілдерін үйретуге түрлі үйірмелер, білім орталықтары ашылған. Енді бұл орталықтардың біз пайдасын көрмесек, зиянын көрмейтініміз анық. Әсіресе мектеп оқушылары үшін бұндай орталықтардың пайдасы өте зор. Өйткені бір ғана мектеп бағдарламасының арқасында ағылшын тілін толықтай меңгеріп кету өте қиын. Сондықтан қаламыздағы өздеріңіз білесіздер, оқушылар сарайында әртүрлі үйірмелер бар. Оның ішінде жаңаған айтып өткен ағылшын тілі үйірмесі де ашылған, өте мектеп оқушыларына қызмет етеді бұл үйірме. Сондықтан біздің әріптестеріміз осы үйірмеге барып, қандай қызықтар бар екен, қандай ерекшеліктер бар, сонымен танысып қайтқан болатын. Қазір соны назарларыңызға ұсынамыз. Енді ұсынбай тұрып хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып көрсек. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Бағдарламаны тізгін ұстаушы Жұлдыз Керей қызым. Сәлеметсіз бе? Бүгінгі бейсенбі күндерің берекелі, мерекелі күнге толы болсын. Рахмет. Мына бүгінгі сұрақ, қап-қағар дәстүрі деген не? Оның менің ойым, қап-қағар дәстүрі баяғы ерте кезде ата-бабамыз, біздің әкеміздің үлкен кісілері мына ауыл шаруашылығында әсіресе мал менен егін шаруашылығына ғана айналысқан ғой. Сонда осылармен егін шаруашылығымен айналысып, ауылым алдындағы үлкен ауқат адамдар егін егіп, егіннен жинап алып, түскен өнімнен ауылым ағайындағы әлі жағдайы төмен адамдарға бөлісіп, көмектесіп, үлес беріп, қарайласып, көмектесіп отырған. Осыны белгілеген кезге келіп жүрді, оны көрдік те, осы енді мына біздің қап-қағар деген дәстүр сол жаңағы егінден түскен өнімді ауылдағы адамдармен бөлісіп, соларға жағдайына қарай бөліп беруді қап-қағар дәстүр деп айтады. Талдықорған қаласынан тұрақты көрермендеріміз Барыс Әділбай. Иә, барса да сіздің жауабыңызды қабылдаймыз. Әрине, дұрыс бұрыстығын білу үшін бағдарлама соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Қаламыздағы қазақ және орыс тілді мектеп оқушыларының басым бөлігі осы жерден қосымша дәріс алады. Өйткені ағылшын тілін бір ғана мектеп бағдарламасы арқылы меңгеріп кету оңайға соқпайды. Аптасына екі күн бір жарым сағаттан оқушылар дәл осы жерде білімдерін толықтырады.
Енді балаларға жеңілдік ал келетін жағын айтайық. Мектепте толық қамтылмайды. Тақырыптар. Аха, тақырыптар толық қамтылмайды. А мына жерге келетте олар кеңінен ашамыз тақырыпты. Бұл жерде біз мектептен айырмашылығы. Тақырыптар өтеміз, сөздер өтеміз, мақалдар үйретемін, өлеңдер үйретемін. Қыркүйек айынан бастап қабылданатын оқушылар мамыр айына дейін мектеп бағдарламасынан тыс сабақтарды да меңгеріп шығады. Жазып жаттаумен ғана шектелмейтін үйірмеде түрлі аудио дисктер де пайдаланады. Үйірмеге 60-тан аса оқушы қатысады. Әрқайсының үлгерімі әртүрлі болғандықтан қабылданар алдында арнайы емтихан тапсырады. Емтихан нәтижесі бойынша деңгейіне қарай топтарға бөледі. Көрермендер оқушы сарайындағы ағылшын тілі үйірмесінің басты ерекшелігі де осында. Бұнда келген әр оқушы тек жазып сызумен ғана шектелмейді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, ағылшын тіліндегі әндерді орындап, осындай тамаша көңілкемен тарқасады. Жұлдыз Кере, Ерлан Азанбай, Таңжар бағдарламасы. Қымбат көрермендер, ағылшын тілін үйренудің енді оңай емес екенін бәрімізге белгілі. Дегенмен де қаламыздағы оқушылар сарайында өздеріңіз бейне сюжеттен көргендей түрлі әдіс тәсілдерді қолданып, баланың шет тілдерін меңгеруге деген қызығушылығын артыратын көріндіздер. Енді қымбат көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгінгі біздің күн сауалы қап-қағар дәстүрін білесіз бе? Осы сұраққа тиесілі өз еншіңізде дұрыс жауап болса, әрине бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, қала коды 872-82. Сонда Таңжар бағдарламасы әлеуметтік желінің барлығына тіркелген WhatsApp, Instagram, Facebook желілеріне өздеріңіздің дұрыс деген жауаптарыңызды қалдыруларыңызға болады. Бағдарлама соңында осы жерде оқып, дұрыс бұрыстығын анықтаймыз. Кешірім жүреге сігін қағасын қайтадан жан малыда қайту оңай ма өткен күнге артта қалған себебі өзгергем өзіме өзіммен сөз бергем ұмытам деп сені мәңгілі Кімге сенедің ғой қалмаған, бұлды біз бірге.
Қатарымызға жаңадан қосылып атқан көрермендеріміз болса, қайырлы таң дейміз. Қымбатты көрермендер, біздің қонақжай студиямыздың алғашқы меймандары да келіп жайғасты. Таныс бола отырыңыздар. Гүлбахила Мұсабекқызы, Қазақстан даңқ орденінің иегері, сондай-ақ дәстүрлі әнші Ермек Рахымбай өздерінің шәкірттерімен келіп отыр. Нұргелді, Мадияр және Мерей. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіз. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Жақсы. Сонда Алматы қаласынан келіп отырсыздар. Иә. Жол қалай екен? Жаман екен. Күнде осылай ерте тұрасыңдар ма? Жігіттер? Иә. Енді біздің студиямызға бекер келіп отырған жоқсыңдар, иә? Өздерінің үлкен жаңалықтарымен, жаңалықтарыңды біздің арнамыздың көрермендерімен бөлісуге келіп отырсыңдар. Иә. Ал әңгімені неден бастаймыз? Біздің енді осы шәкірттеріміз осы республикалық халықаралық конкурстарда өздерінің өнерін көрсетіп, өздерінің осы өнерге деген шынайы махаббаттарымен осы қазақтың дәстүрлі әнін арқалап жүр. Шәкірттеріміздің әрбір жетістіктерімен қуанамыз. Бүгінгі осы эфирде де шәкірттеріміз өздерінің өнерін көрсетіп келіп отыр. Жақында ғана республикалық байқаудан шәкірттеріңіз бас жүлдені хан жағасына байлады. Сол байқау туралы айтып өтсек. Өткенде ғана Алматы қаласында өтті. Халықаралық асыл мұра жасөспірімдер байқауы. Сонда біздің Макен Нұргелді, Мұхитұлы Мадияр екі шәкіртін бірдей қатысты. Екеуінде де бөліп жармай бірден бас жүлдені берді. Өйткені сол кезде көрсеткен өнері де қазылар алқасында тыңдарман қауымға да бір керемет әсер берді. Сол бас жүлдені. Енді дәстүрлі әнге қанша жастарынан келдіңдер, жігіттер? Мен дәстүрлі әнге осы 3-ші класстан бастап келдім. Иә. Бір 8-9 жасымда келген жан. Сол жастан бастап дәстүрлі әнге қатыса бастадым. Енді өзіңнің қалауың болды ма, әлде ата-анаң алып келді ма осы өнер саласына? Мен өзім кішкентай кезімнен бастап дәстүрлі әнді білмесем де эстрадамен өлең айтатын. Ол кезде даусымның бар екенін де білмедім. Ата-анам осы музыкальный школаға алып келді. Мен сол кезде дәстүрлі әнді өзім қаладым. Солай дәстүрлі әнге түсіп кеттім. Мадияр, енді байқау қалай өтті, айта қойшы. Қай жерден келген қарсыласың ең мықты болды? Байқау өте жақсы өтті. Қарсыластардың бәрі бірдей жақсы дайындалған. Көрініп тұр, өздерінің де дауыстары өте керемет екен. Қандай ән орындадыңдар? Мен Қарағым-ай мен Жамал жан. Нұргелді? Мен Жерсұлу Жетісу мен Баянауылды орындадым. Өте тамаша. Енді бұл әнді өздерің таңдап арнайы алып барыңдар ма байқауға? Жоқ әлде ұстаздарының көмегімен таңдадыңдар ма? Бұл әнді негізі бізге өзіміз ән таңдай алмадық, бізге ағиқатты көмектесті. Осы әнмен сендердің дауыстарың жақсы шығады, жарқын шығады деп ағай осы әнді таңдады. Біз соны айтып шықтық. Енді Гүлбахила апайымыз келіп отыр. Жалпы қанша шәкірт тәрбиелеп жатырсыздар бүгінгі таңда? Жалпы мынау Талғар қаласында музыка мектебінің шәкірттері ғой. Қазір мына алдарыңызға келіп отырған. Жалпы мектебімізде қазір 170 бала тәрбиелеп отырмыз. Ол балалардың өзін әртүрлі аспаптарға үйретеміз. Дәстүрлі ән, эстрадалық вокалдан бөлек. Фортепиано, скрипка, домбыра, қобыз, баян, аккордеон деген бөлімдер бойынша 9 бөлім бойынша білім береміз. Балаларымыз енді мына халықтық бөлімде оқитын балаларымыз 5 жылда оқып, өздерінің мектеп бітіру куәлігін алып шығады. Ал классикалық аспапта оқитындарымыз 7 жылда оқып, мектеп бітіру куәліктерін қолдарына алып шығады. Мектептеріңіздің 60 жылға жуық тарихы бар. Жеткен жетістіктеріңіз де көп шығар. Әрине, мектебіміз енді мына тоқырау заманынан да өтті. Дегенмен сол кезеңдердегі мына арттағы 25 жылдың ішінде көптеген музыка мектебі республикамызда жабылып қалды ғой. Біздің мектебімізге сақталып, қазір күнде де ары қарай мына жас ұрпақты өркендеуіне өте үлкен үлес қосып отыр. Енді бұл мектептің сақталуына, осы өркендеп осындай шәкірттердің өсуіне, республикадағы балалар өнерінің дамуына үлес қосып жатқанымыз осы мектептің ұжымында да өте үлкен байланысты. Қанша ұстаз еңбек етеді қазір таңда? 20 ұстаз еңбек етеді, кәсіби мамандар. Тек қана өнер саласында кәсіби мамандар еңбек етіп отыр. Енді арнайы байқауға барарда мектептеріңізден іріктеу арқылы өткіздіңіздер ме балаларыңызды? Жалпы мына оқу жылының басында байқауларды жіберу үшін біз алдын ала жоспар қоямыз. Жоспар қоямыз да қай оқушымыз мысалы қай 90-да немесе қай байқауға барады. Алдын ала мұғалімдерге тапсырма беріліп, ақылдасып шешіліп, сол бойынша оқу бағдарламасының сыртында жаңағы байқауға шығатын лайықты әндерін, музыкалық шығармаларын дайындап отырады. Бірден әрине шыға алмайды, сондықтан да оған кәдімгідей 4 ай, 5 ай дайындық, кейде 1 жылға шейін дайындық керек.
солай дайындық арқылы шығамыз да, неке нәтижесін беріп отыр шәкірттеріміз. Өте тамаша. Енді мектепке қабылдар алдында нөлден бастап келетін оқушылар шәкірттеріңіз болады. Енді кішкене болсыза негізі қаланған шәкірттер болады. Қалай бөлесіздер әр топқа? Арнайы емтихан бола ма сіздерде? Мектепке қабылдау үшін біз арнайы мектепке түсу байқауын жариялаймыз. Алдын ала ата-ана ертіп келіп бір рет тыңдалады. Оқушының бойында, немесе жа баланың бойында музыкалық қабілет бар ма бір тексереміз де, сосын кеңес береміз. Сіз ары қарай жалғастырасыз ба? Жалғастырғыңыз келсе, егер музыкалық білім алғыңыз келсе, мысалы баласын бергісі келген жағдайда ата-ана, онда жаңағы конкурс дейді ғой, байқау өткізіп, бірінші 42-тің алдында 4-5 күн қалғанда барлық кіріп іріктеу жүргізіледі. Сол іріктеуден өткен дарынды балалар мектепке қабылданады. Өте тамаша. Енді Мерейге келіп отыр. Мерей, сен бүгінгі дейінгі жетістіктерің қандай? Айта отыра ғой. Мен Алматы қаласынан үлкен екінші орын алған кубок. Және мектепшілік байқаулардан гран-при жүлделерін алдым. Және көптеген осы домбырадан алған. Жалпы білім беретін мектепте де бұлар сахнада жүрген балалар. Иә, қаншасын сынып оқырасыңдар қазіргі кезде? 4. 4, иә? Менің 6-сын. Мен 7. Музыка мектебінде 4-ші, 3-ші, 4-ші класстың оқушылары. Енді әртүрлі концерттерге қатысасыңдар, байқауларға қатысасыңдар. Сабаққа үлгеріп жатырсыңдар ма? Иә, үлгеріп жатырмын, барынша тырысамын. Мектепте жұлдыз шығарсыңдар, иә? Онысын білмеймін. Өте тамаша. Енді жігіттерімізден ән сұрасақ осы орайда. Нұргелді бар, Мадияр бар, барлығы келіп отыр. Көрермендеріміз жас өнерпаздардың өнерін тамашалағысы келіп отырғаны белгілі. Қандай ән орындаймыз, Нұргелді? Жер сұлу, жеті су. Өте тамаша. Дәні сұрасы бар. Келді. Нұргелді, ән таңдаған кезде неге көп мән бересің? Ән таңдаған кезде мән берген кезде ол өте маңызды. Себебі әнді қалай болса солай айтсақ, көрерменге ұнамай қалады, және де қазылар арқасында ұнамай қалады. Ол ән бірінші өзінің жан дүниеңе ұнау керек, содан кейін барып халыққа ұнау керек. Әйтпесе сен ол өлең жеткізе алмайсың. Бірінші сол өлеңнің мағынасын, идеясын түсініп, бірақ айтпасаң ол өлең түсініп емес. Өте тамаша. Жаңағы орындаған әні кімнің әні? Дәне Шырақовтың әні. Өте тамаша. Енді эфир басталмай тұрып, біз Мадиярмен жолыққамыз. Сол кезде әбір жүріп жүрген, саз қалақтап, қандай ән орындаймын, не айтамын деп. Енді қандай ән дайындап келдің, Мадияр? Қарағым ай. Ей, қарағым ай
Өте тамаша. Дәстүрлі әншілерден кімді көбірек тыңдайсың, Мадияр, осыны айта берші. Дәстүрлі әншілерден. Иә. Кімді үлгі тұтасың? Рамазан Стамғазиев. Осы ағамыз көп тыңдаймын. Иә. Өзіңнің ұстазың бар, иә? Сонымен қатар. Иә. Енді Ермек мынаны айтыңызшы, жалпы бүгінге дейін өзіңіздің жеке тәрбиелеп жүрген осы өзіңіздің сыныбыңызда қанша шәкірттер бар? 15-тен асады. Барлығының жас айырмашылығы? Жас айырмашылығы арқалай, кейбіреуі 7-8 жаста да бар, 5-6 жаста да бар, 12-13 жаста, 14 жасқа дейін. Енді шәкірттеріңіз республикалық, облыстық байқауларға қатысып жүр. Енді өздеріңіздің мектеп арасында да ұйымдастыратын шығарсыздар, балалардың өзара деңгейін анықтау мақсатында. Иә, мектеп. Оқу жылының ішінде міндетті түрде, міне соңғы 10 шақты жыл болып қалды, мектепішілік жаңағы жас өнерпаз байқау өтеді. Оған сол 170 оқушы болса, сол оқу жылында солар толығымен қатысады, соның ішінен іріктеу жасап, мектепішілік жүлдегерлерді де анықтап қоямыз. Өйткені деңгей әртүрлі ғой, барлық бала түгел үлкен конкурстарға қатыса алмайды, сондықтан да мектепішіліктің өзінен де өздік болып жүрсе, оның өзі оқушы үшін үлкен мәртебе, ата-ана үшін мақтаныш, өйткені деңгейіне байланысты болады. Енді халықаралық байқауларға бару үшін әрі шетел асасыздар, иә? Бұл кезде сіздерде мемлекет тарапынан қандай да қолдау бар ма, әлде ата-аналар балаларын өздерінің қаражатын алып бара ма? Ата-аналар тарапынан болады, мектептің өзіміздің қорымыз бар, сол арқылы балаларды алып шығамыз. Енді халықаралық байқауларға жыл сайын деп айтайық, иә? Қаншалықты жиі қатысып тұрасыздар? Шақырту аласыздар қаншалықты? Жалпы байқауларға жыл ішінде, мінекей соңғы 4 жылдың ішінде деп айтуыма болады, оқушылардың 80% қатысады. Қатысады. Оның көпшілігі әрине жүлдегер болып атанып жатады. Ол мәселе оқушының санын көбейтіп қатысуда емес, балалардың сахнаға тәрбиелеу, үлкен сахнаға шығару, өнерге бейімдеу мақсатында біз енді үлкен мән береміз. Сондықтан да оқушыларымыздың 75-80% міндетті түрде үлкен сахналарға шығады. Өйткені байқаудың қазір түрлері көп. Біздің білім министрлігі рұқсат берді ғой, әртүрлі шараларды өткізуге мүмкіндігі бар жаңағы өнер адамдары ұйымдастырып өткізіп жатыр. Соларға біз қатысып отырамыз, жүйелі түрде, жоспарлы түрде. Енді бір баланы үнемі шығара бермейміз, сондықтан да біз жаңағы көпшілік баланы қамту мақсатында барлық ұстаз бірдей жұмылып жұмыс істейді. Енді сіздерден білім алып тәрбиеленіп шыққан шәкірттеріңіз бүгінгі таңда? Бүгінгі таңда мектеп бітірушілеріміз мына Елбеков атындағы эстрадалық колледжде, мысалы Қобызды бітірген оқушыларымыз Қобыздан білім алып жатыр. Чайковский атындағы музыкалық колледжде, Чайковский атындағы музыкалық колледжді бітіріп, қазір Татарстандағы консерваторияда білім алып жатыр, мысалы Габой класында, Алматы консерваториясында білімдерін жалғастырып жатыр. Енді білім жүйесіне қарай ауыссақ, жалпы күніне аптасына қанша уақыт келеді, қанша сағаттан қатысады сіздерге, соны айтып өтсеңіз? Жалпы оқу процесі балаларға мына бастауыш сыныпта дейді ғой, бірінші екі сыныпта бір аптаның ішінде жалпы оларға жүктеме 4 сағат. 4 сағат. Аптасына 4 рет сабаққа келеді. Негізгі пәндер, сольфеджи пәнімен негізгі мамандық пәндеріне келеді. Ал оның ішінде мысалы ерекше талантты балалар өздерінің сұраныстары бойынша ансамбль сабақтарына қатыса алады, хор сабақтарына қатыса алады. Жаңағы кішкене ертерек музыкалық білімді жүйелі қабылдау үшін өздері ата-аналарымен келіп айтқан жағдайда біз сол сабақтарға да қосамыз. Енді үш бірдей шәкірттеріңізді еріп келіп отырсыздар, үшеуінің түріне қарасақ болмыстары әртүрлі. Ішінде Мерей салмақтылау сияқты. Мерей, қандай ән дайындап келдің? Жас екпін. Айта ғой, жетісулық көрермендерге, арнамыздың көрермендеріне. Тағы екінші ұстазымыз бар, Айылым деген маман, сол кісінің шәкірті, жүлдегер, ерекше дарынды деуге болады. Жақсы. Жайнаған бұл бұл
қайра жігер бойда күш, қарқын деңде қайнаған. Жаса жаса жас, жаса жаса жас етпін айы. Өте, тамаша. Енді шәкірттер ең бірінші өзінің ұстазын үгіттеді. Енді Ермек, өзіңіздің жетістіктеріңізбен бөлісе отырсаңыз, сізде білеміз әртүрлі байқаулардың жеңімпазысыз. Мен ең алғаш өнер жолым осы күйшіліктен бастағам. 12 жыл бойы күйде оқыдым. Түрлі республикалық, халықаралық күй сайыстарына қатыстым. Кейіннен өзім осы әншілікке жақын болдым да, содан соңғы дипломым осы әншілік мамандығы бойынша жүрген Атында өнер академиясынан бітірдім биыл. Республикалық, халықаралық конкурстарға қатысып жүрмін. Сонымен бірге осы соңғы 5 жылдан бері қарай шәкірттер бөлімінен асам. Көбінде осы шәкірттерім. Осы Талғар қалалық балалар музыка мектебі ең алғаш еңбек жолым сол жерден бастадым. Содан бері осы талантты шәкірттер алдымда дайындап жатырмыз. Енді алдағы жоспарларыңызбен бөліссеңіздер, қандай байқаулар күтіп тұр? Алда бізді халықаралық бірнеше байқаулар күтіп тұр. Оның кейін осы наурыз айында, наурыздың соңына таман 22 наурыз, 23 наурыз Түркияда, Ыстанбұл қаласында үлкен халықаралық фестивальға дайындалып жатырмыз, Құдай қаласа. Қанша шәкірттеріңіз бар еді? Оған бізде осы шәкірттеріміздің ішінен 3-4 бөлімін алып тұрамыз әншілерден. Одан бөлек бізде аспапшылар бөлімі бар, содан ансамбліміз бар. Ансамбльді алып тұрамыз, Құдай қаласа. Өте тамаша. Енді студиямызға келіп, өздеріңіздің жаңалықтарыңызды арнамыздың көрермендеріне бөліскендеріңізге, осындай дарынды балалар тәрбиелеп жатқандарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Енді бізді көріп отырған арнамыздың көрермендеріне, жалпы қазақ жұртына деген өздеріңіздің таңғы тілектеріңіз болса, мархабат. Енді қазақ халқында мына ұрпаққа деген ерекше көзқарас бар ғой. Осындай мына қазағымыздың ұрпақтары өте биік дәрежеде парасатты бір жақсы бар азамат болып өссін, жан жақты азамат болып өссін деген бір сондай бір ұстаз ретінде бір тілек айтқым келеді. Рахмет, өте тамаша. Ермек, өзіңізден? Бүгінгі осы Жетісу телеарнасынан Таңжарық бағдарламасын көріп отырған барша көрермен қауымға тілерім, қазақ еліне тілерім. Тек қана таңдарыңыз жарық болсын дегіміз келеді. Әрқашан осы арайланған ақ таңда әдемі әуезді әндерімізбен кездесе берейік. Рахмет. Ал жігіттер, Мадияр, Нұргелді, Мерей. Таңғы тілек. Айта қойыңдар. Айтыңдар. Мен осы барша қазақ жұртына амандық тілеймін. Әрқашан аспандар ашық болсын, жұлдыздар жарық болсын. Біз сияқты осындай өнерпаздар көп болсын. Қазақстан әлемдегі ең бірінші дарында ел болсын. Ой, бәрекелді. Мен барқа қазақ жұртына айтатыным, тілейтінім бәріне денсаулық тілеймін. Және де Алланың назарында бақыттың базарында шалқ ойнап жүре берсін. Әй, айта ғой. Осы қазақ еліміздегі осындай өнерлі балаларымыз жүлделі болып, эстрададағы балалар да өздерінің жетістіктеріне жетсін. Және аман болды. Аман болыңыздар. Иә, өздеріңізге де соны тілейміз. Әрдайым жеңіс тұғырынан көрініп, қазақтың дәстүрлі әнін насихаттап, қазақ жұртына, жалпы әлемге таныта берулеріңе шын жүректен тілектеспіз. Рахмет. Қымбатты көрермендер, біз бағдарламамыз әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі күнге тиесілі күн сауалын тағы бір мәрте естеріңізге сала өтейін. Қап-қағар дәстүрін білесіз бе? Егер осы сұраққа тиесілі өз еншіңізде дұрыс жауап болса, бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, қала коды 872-82. Осы орайда хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып көрейік. Қайырлы таң. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Құрметті Таңшолпан бағдарламасы, Таңжарық бағдарламасы. Иә. Бүгінгі күн сауалына жауап берейін деп едім. Жақсы. Мынау Талдықорған қаласынан Мұратбек деген ағалары. Мынау қап-қағар дәстүрі деген жаңа барыс ақсақал айтып өтті ғой, ол қап-қағар емес, ол негізі кеусен деген ырым қазақтың егін жиналған кездегі. Мынау қап-қағар деген дәстүр негізі көктем уақытында мына малдың аузы көкке тоймай тұрып, және былтырғыдан қалған ет, сосын кейін жаңағы егістіктен егіннен қалған ұнның бәрінен тағам жасап, көрші көлеңде сосын жаңағы ауыл ақсақалдарын шақырып берілетін соңғы өткен жылдан қалған дәмнен дайындалған тағам.
Қапқағар деген менің түсінігімде осы. Мұратбек аға, хабарласқаныңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Әрине, жауабыңыздың дұрыс-бұрыстығын білу үшін бағдарлама соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Болғанбыз соңау бір жақтарда көктем көңіл бұлбұлдай сайраған бақтардай кеудеміз деп балауса бал сезім гүл ашып әппақ арман ақ шуақ таңдарға ұласып өмір қандай көңілді тамаша тәтті Мау жеді өкпен аз, өкініш әттені Ойда жоқта белгісіз, арамыз ашыра Махаббаттың жабырғау, жабылды дәптері Әнді қанат құпсам қармыз, танды Таңдарға жалғармыз мөлдір Сезімнен жаралған біздер Бақытты жандармыз Кеткен едім әңгіге арамыз алыста Тұрсын бүгін алдымда Құшоған табыста Өмір өзен сезімді толқындай шайқаған Бөлмес екен бұл тағдыр біздерді қайдақтан Әнді қанатлап самғармыз Таңды таңдарға жалғармыз Мөлдер сезімнен жалғармыз жандармыз Әнді қанат құпсам қармыз Таңды таңдарға жалғармыз Мөлді сезімнен жаралған біздер бақытты жандармыз Қымбатты көрермендер, бәрімізге белгілі, қазіргі таңда әлемдік озық ойлардың қолынан шыққан өнертабыстардың басым көпшілігі тұрмыстық қолданысқа арналған. Бүгінгі күні заманауи технологиялардың жемісі деп саналатын табыстар өте көп. Тың қондырғылар әрбір жанның өміріне еніп отырғаны бәрімізге белгілі. Келесі бейне сюжетіміз азаматтар өмірін жайлы етуге арналған қолтемірлер жайында. Күнделікті тұрмысқа арналған израильдік өнертапқыштар қолынан шыққан және аяқ құрылғысы қазіргі таңда сұранысқа ие. Бұл қондырғының өзіндік ерекшеліктері мен артықшылықтары көп. Осы бір ғажап құрал арқылы кез келген азамат өз үйіндегі тұрмыстық техниканың барлық түрін үлкен қашықтықтан басқара алады. Ол үшін арнайы қосымшаны смартфонға жүктеу керек.
инфрақызыл сәулелер мен қашықтықтан басқару функциясы болса, пәрменді лезде қабылдап, тапсырмаларды орындай алады. Сонымен қатар, құрылғыда ғимарат үшін жылыту және салқындату мүмкіндігі бар. Осында ерекше қызметтерді атқара алатын тың технология туындысы нарық көшбасшысына айналады деп болжам жасалып отыр. Карл робота – үй жағдайының күтіміне арналған тұрмыстық қолтемір. Арнайы кіріктірілген датчиктер арқасында жасанды интеллект, иістезу, тыңдау және сипап-сезу қасиеттеріне ие. Осының арқасында пайда болған температурадағы өзгерістер жайлы хабар беріп отырады. Оған қоса Карл бұйрық берілген жағдайды сырттағы үйелеріне ақпарат беріп отырады. Тіптен ол өрт пен түрлі төтенше жағдайларды танып дабыл қағады. Қашықтықтан басқару функциясы да бар. Робот қорғаныс қабілеті арқылы ғимарат ішінің қауіпсіздігін де қамтамасыз етеді. Бұл өнертабыс бүгінде жоғары бағаға ие болып өндіріске қойылды. Айдын Алтай, Нұржан Алашбай, Таңжарық бағдарламасы. Қант мөлшері жоғары ма? Қант қысымыңыз жиі көтеріле? Буындарыңыз ауыра ма? Барлығының шешімі бар. Теңіз балдырынан жасалған ламигел өнімі инсулиннің белсенді бөлінуіне және қан құрамындағы қанттың деңгейін төмендетуге көмектеседі. Ұйқы безі мен бауырдың қызметін жақсартып, зат алмасу процесін реттейді. Ағзаны интоксикациядан қорғап, иммунитетіңізді көтереді. Сонымен қатар, асқазан, ішек жолдары, жүрек қан тамырлар, эндокриндік жүйе мен буын аурулары, бүйрек және қуық ауруларын асқындырмай, көздің көруін жақсартады. Семіздіктен арылуға көмектеседі. Енді Ламигел жаңа қаптамада. Жасанды өнімнен сақтаныңыз. Ламигел табиғи өніміне тапсырыс беру үшін 8-727-224-2024 нөміріне хабарласыңыздар. Дәрілік зат болып табылмай. Ламигел – бар аурудың бір ғана шешімі. Тапсырыс берушілерге қосымша сыйлығымыз бар. Телефон 8-727-224-2024. Доктор Море, сіздің денсаулығыңызға теңіздің күш қуатын сыйлайды. Популярность энергосберегающих ламп растет с каждым годом. Все больше людей стремятся приобрести и облагородить свои дома новыми красивыми лампами. Однако, помимо комфорта для глаз и кошелька, эти лампы, в зависимости от модели, могут быть опасны для здоровья. К примеру, в обыкновенном градуснике содержится 2 мг ртути, а во флуоресцентной лампе 3-5 мг этого опасного металла. И поэтому после того, как лампа отработала свой ресурс и стала непригодна для дальнейшего использования, ее необходимо поскорее утилизировать. В противном случае повышается риск механического повреждения лампы и утечки ртути. А это, как было сказано ранее, таит опасность для человека. Конечно, вы не отравитесь от одной разбившейся лампочки, но если они бьются часто, то хроническое отравление парами ртути вполне возможно. Острое отравление возникает при концентрации вещества 0,13-0,8 мг. Но не только ртути, содержащие лампы, могут быть пагубными в современном быту, но и обычные батарейки, без которых немыслима жизнь современного человека. В них, кроме ртути, содержатся другие тяжелые металлы, кадмий, свинец, которые также при регулярном попадании в организм могут накапливаться и вызывать тяжелые заболевания. Так что самый верный способ уберечь себя и окружающую среду – это утилизация электроотходов. Как это сделать? В населенных пунктах области можно встретить специальные контейнеры, которые предусмотрены для сбора отработанных компактных и линейных люминесцентных ламп, химических источников питания. Помните, только правильная утилизация электроотходов поможет уберечься от отравления тяжелыми металлами. Қатарымызға жаңадан қосып атқан көрермендеріміз болса, қайырлы таң дейміз. Қымбатты көрермен, біздің қонақжай студиямыздың келесі меймандары да келіп жайғасты. Таныс бола отырыңыздар. Қаламыздағы дизайнерлер Алина мен Махамбет келіп отыр. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіз. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Болады. Енді бірден мына сұрақты қойғым келіп отыр. Жалпы жұмыстарыңыз күнделікті осы ерте басталады ма? Иә, күнделікті ерте жұмыс. Магазинге келіп. Тұрақты режим бар ма сіздерден дизайнер болғаннан кейін? Түнде жұмыс істеулеріңіз мүмкін? Ондай мүмкін. Кешке қалып қалған күндер болады. Өйткені пакпатиде болады. Сонан кейін бізде
айтады ғой, желание клиента, яғни закон дейді ғой, мысалы, если кешігіп клиентке қалса, біз кейде бұлады тосамыз. Енді дизайнерлер келіп отырғаннан кейін көрерменнің де ойына бірден менің қояйын деп отырған сауалым келіп отырған шығар. Жалпы биылғы жылдың сән үлгілері қандай? Сән әлемінде қандай өзгерістер бар? Өзгеріс болғанда көбінде бұлар түстен басталады. Мысалы, осы көктемде бірінші самое главное бұл не ашық түсті. Ашық түсті, жаңа сиреневый дейді ғой, сонда ашық түсті, сары, қызыл түсті, қызыл ақшыл түсті киімдер қазір модада негізі. Сол. Әйел киімдерінде солай болып табылады, ашық түсті киімдер көбінесе сұранысқа ие, бізде жақсы өріп жатады. Қаламыздағы Бора дүкенінде. Бора дүкенінің өкілдері сіздер. Енді сіздер бұл дүкенді қаламыздың әсіресе жас тұрғындары деп айтайық, енді орта жас болсын барлығы біледі. Сіздер қанша уақытта бір жаңа киім үлгілерін әкеліп тұрасыздар? Біз көбінесе жетісіне екі мәрте жаңа киімдерін алып келеміз. Әрдайым бізде жаңа товарлар, жаңа поступление, адамдардың сұранысын әрдайым әкеліп отыруға тырысамыз. Негізінен қанша жас аралығындағы клиенттер дейміз ғой? Көбінесе 13-14 жастан бастап, сол үлкен ата-апаларымызға дейін әртүрлі киім үлгілері, әртүрлі сәнде, әртүрлі түсте бар. Жасы өспірімнен бастап, ересек адамдарға дейін. Енді бағасына тоқталмай тұрайық, жалпы ер адам мен әйел адамдардың киімдерінің арасында жаңағы сәннің үлгісі өзгеру қаншалықты жиі болып тұрады? Әйел адамдардың киімінің сәні тез жаңарып отыра ма, әлде ер адамдардікі тез жаңарып отыра ма? Көбінесе ер адамға қарағанда әйел адам өзгерісті көп требовать етеді ғой, жалпы жақсы көреді. Жақсы көреді. Сол үшін әйел адамдарына көбіне өзгерістер болып тұрады ер адамдарға қарағанда. Енді қазір көктем келе жатыр. Міне, бұйыртса, ақпан айының соңғы күні. Жалпы енді қыстың соңғы күні деп отырмыз. Енді көктемде қандай сән үлгілерін ұсынар едіңіздер? Қандай киімдер кию керек? Көктемде көбінесе өзіміз айтып өткенде ашық түстер қазіргі мода тренд болып табылады. Біз өзімізбен бірге киім үлгілерін алып келгенбіз. Жалпы сол туралы айтып өтсем. Бірінші классикалық түрден бастайын. Классикалық түрден қысқа үлгіде келеді және өте ашық түсте. Ішінен әртүрлі блузкалармен басқа расцветкада да кисе болады и және де күнделікті кигенге көбінесе жабысып тұрған киімдер арқанда кең тұрған киімдерді қыз балаларға арналған қыз балаларға арналған кең тұратын үлгіде және де өзіміздің кожаный куртка бұның әртүрлі расцветкаларында қыз балалардың өзінің ұнататын түстеріне қарай әртүрлі дейді және де топ қыз балалар көбінесе жасөспірімдер өзі қысқа кигенді я болмаса свитшоттармен футболкалармен әртүрлі рисунктармен жазулармен алып жатады және де спорттық үлгіде мынандай аяқ киім көп ойлап жатады бұл аяқ киімді ауыр ыңғайсыз деп шын мәнісіне келгенде ол өте ыңғайлы жеңіл болып табылады барлықтарыңызға осындай аяқ киімді киюге болады енді мына сырт киімге қарасақ бұл енді белі кішкене қысқалау сияқты. Бұны қанша жастағы адамдар киеді? Бұл жас шектеулі етпейді, жасқа шектелмейді. Жалпы айтқан кезде 13-14 жастан бастап, мысалы 23-24 киген тәтелерімізде, жалпы айтқанда жас көрінгісі келіп кеңсе, сол үшін жас шектеуліктерге қарамайды. Әртүрлі жаста алып жатады бізден. Сіз таныстырып өтсеңіз? Өзім күн көрсетсе десем, соңғы спортивкадан бастасам болады. Иә, спорттық киімдер. В общем, еркек адамдарға осындай Adidas жақсы келеді. Негізі мынандай лампаспен келеді болады, мынандай полоскасымен. Фирма Adidas, соның шалбары бар ішінде. Болады. Жаңағы құрамында полиэстер, содан кейін хлопок болады. Бұл жаңағы полиэстер, чтобы да формасын жоғалтпайтындай, жуғанда сол қалпында қала беретіндей, сол үшін сөйтіп жасалады. Содан кейін жаңағы классиканы көрсетсем, классикадан кардиган болады. Соның кардиган астынан рубашка киюге болады. Көбінде рубашкалар жаңағы хлопокта. Ол екеуі бөлек пе, жоқ әлде? Жоқ, негізі бөлек, бөлек. Это бөлек. Негізі бөлек келген, рубашка мен кардиган бөлек, бірақ біз как бы үйлестіріп қойдыңыздар екеуіне. Үйлестіріп қойдымыз, чтобы кардиган мен рубашка сәйкес болатындай. Содан кейін аяқ киім, мынандай туфли киюге болады. Жаңағы бұлар качестволары күшті. Кожаный болады көбінде. Кожа деген жақсы ғой, негізі аяққа ыңғайлы, сол үшін осындай туфли. Енді дәл қазір мына киім өлшемін айтып бере аласыз ба? Өлшемі 78. 38. Жалпы айтатынымыз Турция киімдер плюс 44-ші размер болып табылады. 7-8 болып жатады. Қатты ұзын емес, ыңғайлы. Қазір көбінесе
осындай киімнен жалпы өзіңізде де сондай болып табылады. Енді кейде әр адамның киім өлшемі, жалпы дене бітімінің өлшемі әртүрлі болғандықтан сіздер үйлестіріп қойған киімдер сәйкес келмей жатып қалатын кездер болады, иә? Сол кезде қандай көмек көрсетесіз сіздер келушілерге? Келушілерге бұдан басқа осы спорттық киімді, жаңағы шалбары дәл болмай қалуы мүмкін. Біз сол кезде қандай көмек көрсетесіз сіздер? Біз үйлестіріп бере аласыздар ма екі киімнің орнын ауыстырып? Әрине, ол біздің жұмысымыз болғаннан кейін біз әрдайым өзімізге керекті шешімді таба аламыз. Енді жаңа ғана айтып өттік, жастар жабысып тұратын киімге ұқсарып. Негізі енді ондай киімдерді сіздер әкелмесеңіздер жастар біле бермейді. Көбінесе жастардың сұранысы негізінен? Жастардың сұранысы көбінесе бізде Қазақстанда корейский телевидение, корейский нелерге қарап алады, жас қыздар көбінесе осындай жабысып тұратын киімдерге әуес болады. Бізде жалпы сондай киімдер жақсы өтіп жатады жастардың арасында. Жігіттер арасында ше күнделікті? Күнделікті жігіттер көбінде слаксы киеді. Мен шалбарым сияқты слаксылар киеді, соны жиде киеді, однотонный көбінде. Бірақ слаксылардың арасында тек қана однотонный емес, клетчатый да нелер болады. Содан кейін жаңағы матасы жақсы, жаңағы содан кейін олардың арасында да 7-8 деген сияқты шалбар болады. Олар қатты қысқа емес, бірақ сәл кішкене қысқарақ болады. Сол содан кейін жаңағы кардиган, соның кардиган сияқты нелер болады, кардиган басқа түрлері болады, соның пиджак киеді көбінде. Біздің жастар көбінде классика жақсы көреді, жастардың арасында сол айтатын осы. Жалпы енді сіздер бұл киімдердің үлгілерін өздеріңіз дайындайсыздар ма, жоқ әлде шетелден экспорттайсыздар ма? Соған тоқталайықшы. Біз көбінде бұлар бізде шетелден келеді. Қай елден алдырасыздар көбінде? Көбінде Тутсамен, соң кейін жаңағы Фабричный Пекин деп аталады негізі фирма, сол жақтан келеді. Соң кейін көбінде Турциядан келеді. Өйткені Турцияның жаңағы киімдердің сапалы ғой негізі. Бізде даже өздеріңізде байқайсыздар ғой, жаңағы магазин келгенде, клиенттер келгенде сразу айтады да мысалы. Бірден, иә. Иә, бірден бастайды мысалы, Турцияның киімі бола ма екен, бұлардың сапалы жақсы екен деп. Сол кезде біз осындай ұсыныс жасаймыз мысалы, мынандай мынандай киім бар деп. Олардың фирмалары жақсы негізі, сол. Енді арық адамдар қалаған киеді, толық адамдар тапқан киеді деп жатады. Ондай клиенттер келген кезде сіздер қандай көмек көрсетесіздер? Тек сыйғанын бересіздер ме, жоқ әлде үйлестіріп жібересіздер ме? Үйлестіруге тырысамыз. Өйткені мысалы көбінде мен өзім білемін, бізде мені покупательдерім бар арасында, постоянный покупатель. И бұлар толық адамдар бар арасында, сол толық адамдарға мысалы сіз айтқандай размері қиын ғой табуға. Сол кезде мен мысалы тек қана бар киімді бермеймін, ана как не айтады ғой, как бы чтобы астыда шалбары да үстіде келетіндей қылып солай кигіземін негізі. Соны альтернатива іздеймін да мысалы жынсы келсе мысалы үстіне кофта как раз түсі де келетіндей сондай ұйқастырып бүйтіп кигіземіз. Енді қазір көктем деп жатырмыз, иә? Көктем кезде ертеңнен бастап міне көктемнің алғашқы күні жаңағы ашық түстілер биылғы сәнде деп отырсыздар, иә? Дегенмен ашық түс сәнде деп кейбір кісілер киіп жатады, бірақ жаңағы өзіне жараспай тұрады, иә? Иә, сәнде қалмау керек, дегенмен үйлесім таппай жататын сәттер болады. Ол жөнінен біздің көрермендерімізге, жалпы өздеріңізді тұтынушыларыңызға қандай кеңес бересіздер? Сәннен міндетті түрде қалмау керек па, жоқ әлде? Әркімнің өз ойы ғой, например айтқанда, жалпы әркімнің өз стилі болады. Мысалы қанша жерден ол жерде мода болып жатсын, қанша жерден тренд болып жатсын, әркім өзінің стилінде киінеді, например. Кейбір адамдар болады, қатты жабысып тұрған киінгенді ұнатпайды. Қанша жерден жабысып тұратын киім мода болса да, өзінің стилінде тек қана түстерін үйлестіріп кигізеді. Сол сияқты жалпы модадан әрине қалмау керек, бірақ әркім өзінің керегін киеді. Енді осы жөнінен біздің тамашалап отырған көрермендерімізге де бір екі ауыз кеңес айтып жіберсеңіздер. Көктем келді, күн жылынды. Көрермендерге айтқым келеді, тағы да арасында покупателдер может көп тұрған шығар, сол айтқым келгені мысалы тек қана жаңағы сіз айттыңыз ғой, моданың артынан қуаламай, тек қана оны жолымен жүрмей, өзіне ыңғайлы киім іздеп ылғи да сондай киім келіп тұрсын. В общем, Алина, қыздарға қандай кеңес бересіз? Қыз бала болғаннан кейін әрдайым жақсы киінуге тырысамыз. Әрдайым біздің магазинде әртүрлі киімдер бар, әртүрлі түсте, өзінің қалағанын таба алады. Сол себепті барлық қыздарға айтарым, біздің магазинге келіп көріңіздер, әркімге қандай размер болмасын, қандай өлшем болмасын, қандай киім болмасын, бар керегін тауып беруге тырысамыз.
өте тамаша. Сіздерге үлкен алғыс білдіреміз. Әрдайым еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Қымбат көрермендер, біздің студиямызда қонақта болған қаламыздың дизайнерлері Алина мен Махамбет болатын. Енді бүгінгі күн сауалын тағы бір мәрте естеріңізге сала өтейін. Қап-қағар дәстүрін білесіз бе? Енді осы орайда бізге хабарласып үлгерген көрерменіміз де бар екен. Байланысқа қосып көрейік. Қайырлы таң. Сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз бе? Сұрақтарыңызға жауап берейін. Жақсы. Қалымбай ауылы, Кеспаева Төлеутай Шәкерқызы. Өте тамаша. Мына қап-қағар дегеніміз баяғыда шешемізден естіп ататынбыз, әкешемізден. Иә. Ана соғымнан қалған, сақтап қалған, уже аяқталып баратады көктем кезінде, беретін көршілерге, бір ағайын туыстарға шақырып беретін тамақ. Қап-қағар деп соны айтады, бітеді ғой уже, бітетін кез сол кездегі бір не сүйдеп әйтеуір шешеміз шақырып беріп ататын. Менің ойымша солай. Демек, бұл дәстүрді өздеріңіз кезінде қолдандыңыздар, иә? Иә, кешешеміз қазанып шақырып беріп ататын. Ойбай, мына соғымнан бітейін деп қалды, енді ауыз тигізейік мына көршілерге. Қолдандық, иә. Әкешеміз қолданды. Сонда беріп ататын енді, бітеді міне соғымның аяғы, мына енді ауыз тигізейік. Өте тамаша. Шеке беріп шақырса да мына ұзақтатқысы әгі сүрленіп жақсы болып қалатын кезі ғой. Сол кезде соны сөйтіп шақырып беретін. Жақсы. Қап-қағар деп атайды. Рахмет, жауабыңызды қабылдаймыз. Әрине, дұрыс бұрыстығын білу үшін бағдарлама соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Қымбат көрермендер, біздің келесі сіздердің назарларыңызға ұсынатын бейне материалымыз ұлттық ойындарға байланысты болмақ. Әріптестеріміз бұл жолы қандай ұлттық ойын түрін назарларыңызға ұсынады екен? Бірге тамашалайық. Бұл ерекше балабақша, неге дейсіз ғой? Мұнда бүлдіршіндердің барлығы да ұлттық ойындардың түр-түрін біледі. Тәрбиешілер 12 топтың әрқайсының жас ерекшелігіне қарай ұлттық құндылықтарымызды насихаттайды. Сондай-ақ мектепке дейінгі баланың ақыл ойын жетілдіруге септігін тигізеді. Асық ойындарының ішінде әсіресе мына қанталапай ойынын біз пайдаланамыз. Өйткені ол басқа да оқу қызметімен сабақтас қой. Мысалы, таным сабағында санау, мысалы, жаңағы балалардың ол асықты ұстап отырып, саусақ моторикалары дамиды. Оны шығармашылық саласында да пайдаланамыз. Серуен кезінде де балалар ойын ойнайды. Асық ойындары балаларға өте ұнайды. Осы Монтессори технологиясына байланысты осы жерде өзіміздің шығармашылық топ тәрбиешілерінің жасаған біраз дүниелері бар. Соларды біз осы балабақшада өзіміздің оқу әрекеттеріне пайдаланамыз. Бүгінгі сабақ сұрақ-жауап ойынан басталды. Қызығы мұнда да арнайы методика бойынша тәрбиеленушілермен жұмыс істейді. Қамшыны кімнің алдына тастаса, сол қойылған сауалға жауап береді. Кейін атұстарлар асық ойынын ойнайды. Ойын шарты бойынша жеңілгені айыбын өтеуі тиіс, яғни өз өнерін көрсетеді. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ор бар болса, мен барым қор болмаймын, қымбатра алтыннан нарқым менің. Ата бабамыздан бізге жеткен өткен мен бұрынғыны байланыстыратын біздің асыл қазынамыз, байлығымыз. Біз енді осы балабақшада балаларды жас ерекшелігіне қарай осы асық ойындарын ойнауға үйретеміз. Өйткені осы ұлттық ойындардың көбісі қалып бара жатыр ғой. Қазір балалар мына теледидарда неше түрлі ойындар көреді. Ал енді мына біздің ұлттық ойындарымыз балалардың ойын жинақтайды. Оларды аңғарымпаз болуға, епті болуға, батыл болуға тәрбиелейді. Ұстаздарды асық пен интеллектуалды сабақтарда өткізеді. Мұндай әдіске ата-аналар да риза. Ең бастысы смартфондардан көрі асыққа жақын болғаны жөн дейді. Ал білім беру мекемесі ұлттық ойындарды алдағы уақытта барлық балабақшаларда ойнатылғанын қалайды. Еркебұлан Жақыбай, Ерлан Азанбай, Таң жарық бағдарламасы. Арнамыздың тұрақты көрермендеріне қайырлы таң дейміз.
біздің қонақжай студиямыздың келесі мейманда келіп жайғасты. Таныспала отырыңыздар. Ақын Меруерт Әміржанова ханым келіп отыр. Қош келдіңіз. Рахмет, сәлем. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Күнделікті осылай ерте тұрасыз ба? Әрине, жұмыс бар мен. Енді шығармашылығыңызда үлкен жаңалықтар орын алғалы жатыр екен. Содан бастасақ әңгімені. Иә, енді алдағы жоспарым осы жүрегімді жарып шыққан өлең шумақтарын басып кітап шығарсам деген жоспарым бар енді бұйырса. Енді ақын болғаннан кейін негізінен көбіне қай бағытта жазасыз өлеңдеріңізді? Енді қоғамда өмір сүріп жатқаннан кейін қоғамда болып жатқан өзгерістер бей жай қалмау керек. Сондықтан егер де көңілім түсіп соған көңіл бөліп жатқанда міндетті түрде өлең шығаруға тырысам. Енді ақын болғаннан кейін кез келген ақынның өзінің бір алғашқы дейміз, иә, жүрегінен жарып шыққан алғашқы бір туындылар болады. Сол жөнінде айтайықшы, ең алғашқы өлеңіңіз кімге арналды? Ол бастауыш сынып болатын, мектеп кезінен басталды. Ең алғашқы өлең енді барлығы білетін шығар, анамызға, өзімізді осы дүниеге әкелген, өсіріп баптаған анама арналған болатын ең алғашқы өлеңім бастауыш сыныпта. Құрметтегі ана деген есімді деген өлең болатын. Енді өзіңіздің ақындық қырыңызды қай кезден бастап біле бастадыңыз? Қанша жасыңыздан өлең жаздыңыз? Сол 12-13 жасымда негізі бастауыш сыныптан жаздым, бірақ оны өзім елеп бойымда қасиетімді бір кереметтей байқамадым. Бірақ 12-13 жасымда осы ұстаздардың арқасы, сенің осындай қасиетің бар, ары қарай шығара бер, оның үстіне өзімде енді жүректің ішінде жатқан зат ол сыртқа шықпай, ол тынышталмайды екен, соны түсіндім. Сол кезден бастап өлең шығара бастадым. Енді бүгінгі таңда қаламыздағы нөмір 14-ші орта мектепте ұстаздық етесіз. Бастауыш сынып мұғалімі. Енді шәкірттеріңіздің арасында өлең жазуға бейімі бар оқушылар бар шығар? Бар, әрине ондай балалар бар. Енді артымыздан өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа біз енді үлгі болуға міндеттіміз. Бағыт бағдар беріп қолынан келгенше енді көмек қолын созуға дайынмын. Енді кітап шығарып жоспарлап отырсыз. Қанша өлең енгізбекшісіз? Қазіргі таңда осы уақытқа дейін барлық өлеңімнің жинағы 110-нан асты, 120-ға жоқ болды. Енді осы өлеңдерді барлығын жүйелеп, нақтылап, керек-керектігін, мағыналы мәнділігін теріп осы кітапқа шығарсам деп отырмын. Енді өлең жазғаннан кейін міндетті түрде оны өзіңіз саралайсыз, сүзгіден өткізесіз. Енді осы тұрғыда қандай да бір үлкен ақын жазушы ағаларымыздан, үлкен тұлғалардан кеңес алып өлеңдеріңізді көрсетесіз бе? Иә, ең басында осы өлеңдерім, ең алғашқы өлеңдерім өзіміздің Көксу ауданы, Нұрлы Көксу газетінде жарияланған. Ол кезде де бірден шығара салмайды. Тексеріп, өңдеп, бағыт-бағдар беріп үйретіп жатты. Екінші осы келесі осы біздің облыстық газет Жетісу газетінде, ол жерде де осы ақын ағаларымыз, жүргізушілер, жазушылар сол кісілерден бағыт-бағдар алып сондай жариялаған жерлерім болған. Енді студиямызға әнші келсе міндетті түрде ән сұраймыз. Енді ақын келгеннен кейін өлең сұрамасақ болмас, бір өлең оқып берсеңіз. Иә, осы жақында жаңа жылдың алдында шыққан өлең шумақтарын оқып берейін. Бәрі сені бақытты деп ойласын. Өте тамаша. Күліп ойнап бағың мәңгі жайнасын, өмір сенен асырмайды айласын. Көзден аққан мөлдір жасты көрсетпе, бәрі сені бақытты деп ойласын. Мейлі, мейлі сені ет жақының алдасын, сезіміңді алдасында арбасын. Сен сонда да мойымашы күліп жүр, бәрі сені бақытты деп ойласын. Жараланса тіпті жаның күліп жүр, бәрі сені бақытты деп ойласын. Өте тамаша. Енді бұл өлеңнің шығуында да бір негіз бар шығар. Иә, жаңа ғана айттыңыз, қоғамда орын алып жатқан жағдайлар олар назардан тыс қалмауы керек деп. Иә. Енді бұл кезде жан жағымдағы кісілер, жаңа қоғамға өмірден күдер үзіп, менің ешқашан жолым болмайды деген бір құрбыларым болған. Сонда мен айтқам, сен сонда өзіме ой туып, оны сен менде болмайды, менде неге осылай деп налай берсең, ол керісінше ары қарай сен сол тығырыққа түсіп кетесің. Сен өзіңді бақытты деп ойла, сен алдыға қарай жүресің. Сосы себептермен шыққан деген шығар. Қоршаған ортаңыздағы құрбыларыңыз болсын, жалпы кез келген адамға мотивация беру мақсатында жазыңыз, иә? Енді бүгінгі дейін жетістіктеріңіз айтып отырсыз. Ақын болғаннан кейін жазбаларыңызды, шығармаларыңызды түрлі байқауларға қатысып тұратын шығарсыз. Иә, қазіргі таңда Алматы қаласынан осы эстрадамызға белгілі әншілерден сұраныс түсіп жатыр. Ең алғашқы баспалдағым деуге де болады. Сол кісілердің тапсырысы бойынша арнайы әндерге сөз жазып жатырмын қазіргі таңда.
Бұған дейін жазбадыңыз? Тек бір әнге ғана жазған. Қандай? Ұмыта алар емеспін деген. Бірақ ол кереметте жарық көріп, ондай жағдай болмады. Өзіміздің талдықорғандық әншілеріміз болатын. Енді қазіргі таңда Алматы қаласының әншілерінен ұсыныс түсті. Өте тамаша. Демек, сіздің өлеңдеріңіз кең таралып жатыр деген сөз. Әлеуметтік желілер арқылы. Әлеуметтік желі. Қаншалықты белсендісіз әлеуметтік желіде? Қазір көбінде жаңағы, әсіресе Facebook желісі деп айтайық. Facebook желісінде көптеген ақын жазушылар баспа бетіне бермей-ақ өздерінің туындыларын желі арқылы халыққа ұсынып жатыр. Енді өзімнің енді бағыт-бағдарым мұғалім болғандықтан, уақыттың тығыздығына байланысты әлеуметтік желіге көп кіріп, өз өлеңдерімді жарнамалай бермеймін көбінесе. Бірақ Instagram парақшасына өзім үшін салған кездер болатын. Соның ішінен ұнатып, алып, рұқсатымды алып, осыны орындасақ, немесе осыны айтсақ, рұқсатыңызды бересіз бе деп жатыр. Сол кісілерге, хабарласқан кісілерге рұқсатымды беріп жатыр. Енді жаңа кітаптың әңгімесіне қайтадан оралсақ, мемлекет тарапынан қолдау бола ма, жоқ әлде өз қаржыңызға шығарайын деп отырсыз ба? Қазіргі таңда өз қаржыма. Жүрегімді жарып шыққан деп тақырыбын қойып отырмын қазіргі таңда. Енді өз тарапымнан болады деп ойлаймын. Енді алғашқы, одан кейін осы кітабым егер де Алла бұйыртып жарыққа шығып жатса, қолдаушылар да, демеушілер де, өнерімді бағалап жатқан кісілер болса да, қуана-қуана келісер едім. Енді өзіңізге де белгілі, облыс әкімінің тарапынан жыл сайын жас ақын жазушыларға, қаламгерлерге үлкен мүмкіндіктер беріп жатыр. Тіпті өткен үстіміздегі жылдары антологиямды шығарды, өзіңіз білесіз. Енді мүмкін сондай мемлекет тарапынан көмек керек шығар сізге. Иә, рахмет. Ондай жағдай болса тіпті қуанарлық жағдай. Өзіңіз ұсыныс тастап көрмедіңіз бе? Жоқ, осы күнге дейін ондай ұсыныс болмады, жасамадым. Енді ойда жүреді екен. Өте тамаша. Енді жаңағы айтып жатырмыз, мектеп қабырғасында бастауыш сынып оқушыларына сабақ бересіз. Қосымша ақындығыңыз да бар. Енді екеуін енді қатар алып жүру қаншалықты тиімдірек? Қайсына көбірек уақытыңызды бөлесіз? Енді жұмыс ол жұмыс кестесімен дегенмен енді шабыт деген айтып келмейтін дүние ғой. Мектеп әрине енді жұмыс болғаннан кейін осы бір күнімнің жартысынан көбі жұмыста өтеді. Кейде өлеңдер жүрегіңе келіп, сорылып шығып жатқан кезде жазып үлгермей қаласың, жұмыстың тығыздығына байланысты. Бірақ өзіме осы шығармашылыққа қазіргі таңда мен осыны жасауым керек деген алдыма мақсат қойып отырмын. Жазуым керек, жасауым керек. Бұл да маған берген бір талант, мен оны сыртқа шығаруым керек екен деп. Өте тамаша. Енді осы алға қойған жоспарларыңыздың барлығын орындалуына тілектеспіз. Бізде көріп отырған жетісу арнасының көрермендеріне, шәкірттеріңізге айтар тілегіңіз болса, мархабат. Сіздерге тек қана шығармашылық табыс тілеймін. Көрермендеріңіз көп болсын. Ал енді көрермендерге әрбір атқан таңдарыңыз нұрға толсын. Армандарыңызға, рай қиялдарыңызға қанат бітіп, әр атқан таңды бір мақсатпен бастаңыздар. Армандарыңыз орындалсын, ең бастысы елімізде тыныштық болсын. Сіздің де армандарыңыздың орындалуына тілектеспіз. Рахмет. Қымбатты көрермендер, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Күн сауалын тағы бір мәрте естеріңізге сала өтейік. Қап-қағар дәстүрін білесіз бе? Бағдарламамыздың аяқталуына да саналы минуттар қалды. Хабарласып үлгеріңіздер, біздің сіздерге арнаған бағалы сыйлығымызды ұтып алуға тырысыңыздар. Қазіргі кезде балалардың жан-жақты дамуына барлық жағдай жасалған. Әртүрлі үйірмелер, түрлі шығармашылық орталықтар ашылған. Енді әріптесіміз Айгерім Серікханқызы шығармашылық орталықтардың бірімен танысып қайтқан болатын. Толығырақ алдағы бейне материалдан көрейік. Балалар шығармашылық орталығы 2002 жылы көркем сурет және музыка мектебінің қосылуынан қайта құрылған. Бүгінде 820 оқушы білім алады. Оларға әртүрлі үйірмеден 33 маман сабақ береді. Бұл шығармашылық орталық кез келген баланың бос уақытын тиімді пайдалану үшін таптырмас орын. Мекемеде үш бағыт бойынша секциялар бар. Музыка бөлімі, көркем сурет және үйірме жұмыстары. Сабақтар орыс және қазақ тілінде өткізіледі. Тек қана биылғы оқу жылында үздік мұғалім конкурсына біздің жас маманымыз қатысып, екінші орын алып келді. Және де көркем сурет бөлімінің оқушылары «Зимняя фантазия» республикалық конкурсқа қатысып, екі оқушымыз гран-при, 11 оқушымыз бірінші орын, және 6 оқушымыз үшінші орын, екінші орын 4 оқушымыз, 6 оқушымыз үшінші орын, және
қатысқан басқа оқушыларымыздың барлығы да диплом, қатысқан үшін дипломдармен марапатталып келді. Алмас Еркежанның қолөнер үйірмесіне қатысып жүргеніне биыл 3-ші жыл. Оларына дайындалған эскиздерге кесте тігеді. Сондай-ақ түрлі гавеленмен және арлас техникамен тоқиды. Ол түрлі байқауларға қатысып, жүлделі орындарға ие болып жүр. Шабыт шуағында конкурсқа қатысқан кезде, бірінші орын алған, алмалы әлемінде қатысқан кезде мен гран-при ұтып алғанмын. Және де басқа да көптеген конкурстарға қатысқан. Ол жұмысым менде қазір мақтан жатып. Ол жұмысым аты Нұрлы тау болған, және сол арқылы мен гран-при ұтып алдым. Қолөнер маған жүктермен және тағы басқа жұмыстармен жұмыса салған ұнайдым өзіме. Маған жақын сияқты болып көрінді. Және қолөнермен жұмыса салған өзіме жақын және ұнайды. Көшпелі қазақ қоғамындағы қайталанбас өнердің бірі шит оқу. Анар Ақылбекова осы үйірмеде қолөнер шебері. Екі ауысымен 30 оқушыға сабақ береді. Түрлі технология бойынша шит оқу түрлерін пайдаланады. Ақши, ораулы ши және шымши әдістерін балаларға үйретеді. Құрт жайып, ірімчік жайып, сосыңына ораған кезде, мысалға, немна жерде бізде бар, оралғандар, кейбір жерлер ашық қалып атыр. Бұндай ашық қалған ши болса, бұлар уже ақши деп аталады. Жұмыстың аталуы солай ақши технологиясын дұрысталған деп атады. Ал егер ши толығымен оралса, барлық жерде, онда шымши деп аталады. Шымшиде де ақши деді, бұнда барлығы алдын ала салынған эскиз бойынша жұмыс жасалып, содан соң эскизден арғартай үлкен бір туындыға жеткенше үлкен ұқыптылықта, сабырлықта жұмыс жасауды талап етеді. Ата-аналар мұндай орындар балалардың жан-жақты дамуына керек дейді. Ал мамандар үйірме сабақтары жас өспірімдердің бір салаға деген қызығушылығын арттырып, өз ортасын табуға көмектесетінін айтады. Айгерім Серқанқызы, Ерлан Азанбай, Таң жарық бағдарламасы. Құрметті көрермен, бүгінгі күн сауалын қорытындылайтын сәтте келіп жетті. Сіздердің назарларыңызға тастаған сауалымыз қап-қағар дәстүрін білесің бе деген сұрақ болатын. Бұл сұрақтың жауабы қыс аяқталып көктем басталғанда ет сүрленіп азая бастайды. Ол сәтте бұрынғы кезде ата-бабаларымыз жақын туыс туғандарын көршілерін шақырып, қаптың түбіндегі қалған соңғы еттерін асып берген, яғни бұл ет қайтар деген ұғымды білдіреді, яғни қап қағар дәстүрі дәл осылай болады. Осы уақыт аралығында бізге көптеген көрермендеріміз хабарласты, өз нұсқасындағы әртүрлі жауаптармен бөлісті, оның ішіндегі дұрыс әрі нақты толыққанды жауап берген Талдықорған қаласынан хабарласқан Мұратбек ағамыз. Мұратбек аға, сізді бүгінгі жеңісіңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Бір апта көлемінде өзіңізге тиесілі сыйлықты біздің редакциямызға келіп алып кетуіңізге болады. Сондай-ақ басқа да хабарласқан көрермендерге өз алғысымызды білдіреміз. Тамшың алдамшы сезімің рас бірақ сенің жүрегің мені кінен ақ күн түндімей уақыт үнімдімей үнемі үндімей алыстасым саған қарай жол іздей мұйымның дәмінен ауыз дей қанымды ғайрат есікті күттей сезім ғой жолдарды да байлаған
Кугезин күлгі толы айналам. Айда яппақ жүзіңе қарасам. Әдемі шазын таңын ойғалам. Жүрегім ақ, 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 езілген ақ, ақ, ақ. Көршіне жап, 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 лаби жаным. Лаби жаным, жаным. Жүрегім ақ, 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 езілген ақ, ақ, ақ. Көршіне жап, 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 лаби жаным. Кетіп барады бізді белгісіз бағытта. Ыстық сезім ауада қалықтап. Мазалы ой есіктің сыртында қалықтап. Бәрін ұмыттап, қолымнан ұстап, құлыптап жап. Дәл келіп тиш, дәл қазір келіп сүйш. Біразғы дайымын сен үшін, сен үшін. Жараңа болай неміш, бөлмеде өте қараңға көртенш. Шене жап, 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 лавин чаным. Жүрегім ах, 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 езілгім ах, ах, ах. Көрішіне жап, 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 лавин чаным. Жүрегім ах, ах, езілгім ах, ах. Көрішіне жап, жап. Қымбатты көрермен, бізге берілген бір жарым сағат уақытта өз мәресіне жетті. Осы уақыт аралығында бізбен бірге болғандарыңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі эфирде жүздескенше әр шаңырақта Жетісу арнасы қосулы болсын.